Халық аңыздары. Шохан Уәлихановтың ыстық көлге сапарының күнделік бойынша. Бақалы аңғары. Бақалы құрбақа көлбақалар жайлаған орын деген сөз. Сарыбағыш руынан шыққан қырғыз адамы былай деп сендірді. Олардың бас адамы Үмбетәлі деген манап бір кезде сол жерді қыстаған екен. Сонда бір бұлақтан қыз бойы бақалар бақылдап тұрыпты. Ол сондай-ақ, сол бақалардың ақ терісі бар, көлемі алақанның үлкендігіндей дегенді айтты. Қазақтар да соны айтады. Содан бері сол аңғар бақалы аталып кетсе керек.